Мама! Кетті тағы телевизор. Бір бір потапим. Мама, тұршы. Достар, короче, бізде уже, қарасаңыздаршы, көктем басталып кеткен ғой, дала жап жасыл. Но бірақ біздерде мынау ағаштар что-то әлі не істемейді, достар. Сол Раяна бар ана жақта еще. Раяна, не көріп отырсыңдар? Достар, еще бар ғой ше. Ана жақта Раяна бар, бір бәле көріп отыр. Не көріп отырсың, Раяна? Потапим. Эля. Е, анау біріншісі бір бір потапим деген ағаш емес па, иә? Я? Сен Мұхаммедке үйлен. Раяна. Жүрші, саған бір бәле көрсетемін. Раяна, короче, бар ғой, ана жақта қарасай. Мынаны қарасай. Ағаштарды қара, көктем басталып кетті, бірақ ағаштарды қарасай. Көрдің ба, ағаштардың бәрі шіріп жатыр, наоборот, гүлденудің орнына, көрдің ба? Не болып жатыр, қыздар? Мынаны қараса- Мама, бізде көктемде ше всегда ағаштар андай гүлденіп не істеген, мынаны қарасаң. Қане, ашып көрейікші. Ағаштарды қарасаң, мына біздің бүкіл ағаштар шіріп жатыр, наоборот. Неге? Бұл гүлдеу керек қой, қазір көктем ғой. Мама, еще Раяна Бұршақ ше, атпай жатыр. Раяна соңғы апта прям бір бір потапим көре берді. Сол Сөйттің ба, ағашта, не, короче, Раяна? ше, ол ағаш, короче, Неге бүкіл өйтесің? Бүкіл ағаштың өзіне ше андай силасын ала алады да. Мынаны қарасаң, мә, Раяна, не істедің? Өтірік ол, қойыңдаршы. Үш, Раяна, неге көресің ондай нәрсені? Соны айтамын ғой. Қарасай, уже бізде Бірақ, мама, ол Бұршақ әшейін көрген. өлең ғой, мына оның өзінен емес шығар енді, шіли. Может, сәл күтейік, иә, гүлденетін шығар кейін, біраз уақыттардан кейін. Көрейік. Мә, достар, бірақ анау бір бір потапим деген өте жаман ше. Раяна, вообще ондай көрмеші, бір бір потапим жаман ғой, ол жаман брейнрот қой, тупой брейнрот қой, білесің ба? Ол бүкіл ағаштардың несін, силасын ала алады ол. Жоқ, өтірік ол, мен көремін оны. Көрме, жын ма? Көремін. Көрдіңіздер ма, достар, вообще ағаштардың ешқайсысы жоқ қой бізде, бәрі шіріп кеткен. Ау, мама? Мынау ма бір бір потапим? Иә, иә, осы. Еще мына жақта қарасай. Міне, мама, осы, қара, бүкіл ағаштардың силасын өйстіп жоғалады, көрдіңіз ба? Мәссаған. Мына. Әртүрлі. Қара, Мына, көрдіңіз ба? Ужас. Раяна, сен неге айтасың, а? Қарасай, енді бұрышты жармай қалды ғой енді. Жоқ, бұл күшті. Қойыңдаршы, болды. Ол күшті ағаш. Мама! Кетті тағы телевизорден бір. Мама! Бір бір потапим! Мама, мынандай! Мұхаммед! Бір бір потапим! Мұхаммед, мына бір бір потапимді қара! Бір бір потапимді. Мама, мынау не істеп тұр? Қара. Ағаш сияқты тербеліп тұр ғой. Мәссаған. Өшірші, мама, телевизорды өшір. Потапим. Өшірдім, мама. Бұл біз жаңа мен айтқаным үшін келген жоқ па екен? Біз айта бердік, енді не істейміз, қалай құтыламыз енді, қарап. Раяна, не істейміз? Раяна, Раяна, айттым ғой саған. Көрме деп. қой енді соны. Достар, ана бір бір потапимді көрдіңіздер ма? Дәу. Мама, келе жатыр мынау. Мама, мынау келе жатыр. Мама, мынау жақындап келе жатыр. Мама, тыныш. Мама, тығылыңыз. Бала, екеуің мына жаққа тұрайын. Басын қараңыз, достар, люстраға дейін жетіп тұр. Бір Не істеп жатыр мынау? Ей, Ұрайын ба? Менде. Мама, жоқ. Е. Ей, мама, қуасыз ба? Мама, ана лақтыр. Лақтыр, мама. Ей, мама, ұрайын деп жатыр мынау. Мама, анау. Төбелесейін ба? Мама, барсам, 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 бір ұрын. Тебін, мама, тебін. Мама, сізді ұрып жатыр, мама. Маманы ұрып тастады, достар. Ай, достар, мына маманы ұрып жатыр. Бұл біз потапим жаман. А, жаман ба, не? Я. Мұхаммед, сендер тыңдадыңдар ма, не, бір бір потапим өлеңін? Біз үнемі тыңдап жүргенбіз. Достар, маманы ұрып жатыр, қараңыздар. Маманы қалай құтқарамыз? Тоқта, мен жастықты лақтырамын. Жоқ болып кетті, Раяна. Мама, мама. Тұршы. Енді бір бір потапимді бекер тыңдаппын. Енді бір бір потапимді тыңдамадым. Айттым ғой, Раяна, саған тыңдама деп. Мама, мама. Не болып жатыр? Мама, бір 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 потапим сізді бір ұрды ғой, сіз талып қалдыңыз. Я. Мама, Мама, қазір ше Мама. бір бір потапимға андай не лақтырдым да. Мама, кешірші, енді істемеймін. Басым да ауырып жатыр. Я, ма, енді бір бір Потапимді қоспайды, иә, Раяна? Иә. Қоспа енді. Қоспашы енді, мақұл. Қосма, не үшін қосасың, Раяна? Раяна, қарасай, мені сәл ақ қалды ғой. Мен оған бірдеме болып қалса, не істеймін мен? Бір бір Потап, мама, мен бағана бір бір Потапимға ше жастықты лақтырдым да, ол қайтып кетті. Ол точно қазір қайта оралады, сол үшін ше тезірек анау бір бір Потап. Не істейміз енді? Бір айла табайық Жоқ, енді, Раяна. мама. Не істесек Мама, болады? Бір бір Потапимнің өзінің әнін қояйық та. Аха. Сөйтіп, короче, мен Сондай бар ма естігем. не, Раяна? Мама, мен естігем, бір бір Потапим, короче, любой әнді тыңдаса, билеп кетеді да, сөйтіп анау өзінше контролировать етпейді, типа желден ағаштар қимылдап кете береді ғой. Сол сияқты бір бір Потапимді андай қимылдап билеп Өзі кетеді. ана не қыла алмай қалады, ұстай Иә, алмай ұстай алмай қалады. қалады. Иә. Қойын, иә? Сол үшін ән қояйық. Ән біріншісіне қойсай, брейнрот рэп деген, брейнрот рэп. Кәпше, давай бір бір Потапинді ше жаңағыдай мазақтаймыз. Ей, сол. Сөйтеміз ба? Иә, иә, мазақтасақ келмей ма, иә, бағана өзі мазақта. Давайте. Сосын музыканы қосасың. Мама, иә, мынау брейнрот. Раяна, қойдың ғой, алмас ана бас жібересіз ғой келгенде. Мама, Ау. анау бір бір Потапим бар ғой, түк те андай ғой, иә. Бұл жаман. Соны айтамын ғой. Бағана жастықты лақтырған. Қорқақ. Соны айтамын, қорқақ қой. Еще анау Мұхаммед, бір бір Потапим қорқақ қой, иә. Мұхаммедтің өзі жеңіп тастайды, иә, бір бір Иә, ана Потапимді. ойыншықтарын лақтырсын. Мама, қазір қосасың. Мама, келді. Мама, түш. Мама, сөйлеп жатыр. Сендерге мен қайтадан келдім. Неге сендер менің ашуыма тиесіңдер? Енді мен сендердің қалада бүкіл ақшаларыңды ұрлап алатын боламын және де өлтіремін, ха-ха. Қумашы, бір бір Потапим, сен жаңа біздің мамамызды ұрып талдырып тастадың ғой. Сол үшін біз сенен кек аламыз. Қазір сен вообще өз өзіңді контролировать ете алмай қаласың. Және де сен біздің ағаштарды орнына екінші қайтаратын бол. Сен біздің бүкіл ағашты жеп қойдың. Мама, қосыңыз. Жоқ, қоспаңдар. Деген несі, мама? Мама, қосыңыз. Мама, билеп жатыр мынау. Мен сендерге бүкіл ағаштарымды бәрін қайтаратын боламын. Раяна, билеп жатыр мынау. Өз өзін контролировать ете алмай, мама, тілін шығарып билеп отыр ғой. Өлә. Енді, мама, давайте бір бір Потапим, біз қазір сен бізге ағаштарымызды қайтарамын десе, Мұхаммед, бері кел. Бір бір Потапим, сен қазір біздің ағаштарды қайтармайтын болсаң, біз әнді өшірмейміз. Иә, иә. Қайтар біздің ағаштарды. Мама, Жарайды, қайтарам. Қайтарам дейді. Қойшы. Әй, тоқта, билеп алайық сонда да, мама, ой, Хасан. Давайте билеп алайық. Да, достар. Раяна, давай, давай, давай. Давай, давай, Мұхаммед, биле, давай. Бір, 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 бір. Біздің неміз қайтаратын болды ғой, ағаш. Иә, ағаштарымызды қайтаратын болды, алақай. Енді бұны сен біз. Әй, билемесін, болды. Болды. Енді бір бір Потапин біздің ағаштарды қайтарда, біз саған 2 күн уақыт береміз, бәрі гүлденетін болсын. Және де Сен қайтадан иә, жамандайтын және де біздің оқырмандарға айтып қой, каналға тіркеліп кетсін, давайте, иә? Ақеркен оқырмандары, Ақеркен каналына тіркеліп, Ал лайк ендеше басып пока, бір бір кетіңдер. Потапим. Уф, әрең құтылдық ау, иә. Сол айтамын, енді мына бір бір Потапимді енді Екінші шақырмаймыз. шақырма, Раяна. Еще біздің немізді қайтарды ғой, бүкіл ағаштарымызды. Ал ендеше, достар, біздің видео ұнаса, каналға тіркеліп, Лайк. Комментарий жазуды ұмытпаңыздар. Ал ендеше барлықтарыңызға Біздің мини басында. Екі видео күндер. Ал ендеше сау болыңыздар.